Біз ата-анадан 6 баламыз, өзіміз 3 қыз болдық, 3 ұл бар ата-анамнан. Ата-анамның қайтқанына осыдан 10-15-20 жылдай уақыт болып қалды. 3 қыз деген жаңа өзімнің бір апам, бір сіңілім, ол екеуі де тұрмыста. Ал енді жаңа 3 бір ағам, 2 інім, олар бала жастан мүгедек адамдар, ешқандай әрекетке жарамсыз, ешнәрсе өз беттеріне не тамақтарын іше алмайды, не киімдерін кие алмайды, жуынып шайын алмайды, дәретке де отыра алмайды. Ал сондай балалар ауру сырқау адамдар. Мен өзім 2003 жылы тұрмысқа шыққанмын, қазір балаларым бар. Содан кейін 2009 жылы мамам қайтыс болды. Мамам қайтқаннан кейін мына ауру бауырларыма қарайтын ешкім қалмады. Ешкім қалмағаннан кейін мен сол себепті жолдасыма осы бауырлармен бірге тұруды айтып көрдім, бірақ жолдасым ол жағына келіспеді. Содан бері қарай біз 2009 жылдан бері қарай осы үйде тұрып келе жатырмын. Балаларым да осы үйден есейді. Бір жағына мына кішкентай ғана үйіміз, өзі бір 3-4 бөлме. Біздер мына үйде тұрғанымызбен, енді тұрған үйдің аты болмаса, бізде ешқандай документ жоқ. Еш документтің барлығы сол 20 жыл бұрын қайтқан әкемнің атында қалып қойған. Енді оны аудару қазіргі жағдайда мүлдем мүмкіндік болмай отыр. Өйткені бауырларым ауырады, ал өзім оларға заңды түрде қамқоршы болсам да, олар ешқандай әрекетке жарамсыз болса да, мен ешқандай мемлекеттен оларды бағып отырғандығым жөнінде ешқандай жәрдемақы алмаймын. Бірақ заңды түрде қамқоршымын. Мына документтің тұрғанына 20-25 жылдай болған, бірақ ешқандай жарамсыз. Бұл үй негізі 1981 жылы салынған екен, яғни 40 жылдай уақыт болып қалды. Оның бер жағында папам өзінің енді ол кезде сапқоза жұмыс жасады ғой, сол сапқоза жасаған еңбегіне қарай мына кішкене үйді азап ұзартылған екен. Бірақ сол ұзартылған үйдің де бұрынғы сол 81 жылы салынған үйдің де құжаттарының барлығы папамның атында қалған. Ол құжаттарды мен өз атыма аудара алмадым, және ауру балалардың да атына аудара алмадым. Кішкентай ғана бөлме, бұны мен ауру інілерімнің туалеті есебінде ғана ұстап отырмын. Бұны осы жерге балаларды жұмдырып аламын, осы жерге отырғызып аламын дәретке. Олар далаға шығарып жібере алмаймын ғой, сондықтан олар мүмкін емес далаға шығарып кіргізу дейтін. Сондықтан осы жерге дәретке, осы жерге отырғызып аламыз туалетке. Жуындырғанда да осы жерге жуындыртып аламын. Мына шағын ғана қой. Мына екі комнатты мына ғана, мына пеш қана бөліп тұр. Осы пешке қыста осыған ғана жылынады. Мына көріп тұрсыздар ғой. Ал үйдің пештің екінші бөлмесі, екінші жағы мына комнат. Бұл жағына мына балаларды отырғызбаймын, өйткені жылу керек қой. Осы пешке ғана жылынады қыста. Терезелерді көріп тұрсыздар. Мына терезелер баяғы ескі 80-90 жылдардағы терезелер ғой. Тіпті қиын, бәрі қирап қалып отыр енді. Өзім тіпті көрсетуге де ұяламын, бірақ енді амал жоқ. Осындай жағдай. Мынадан кеткен салқындық, мынадан кеткен шаң, бұның барлығы мен тіпті қиын жағдай енді. Балалардың тыныстауы, олардың терезе не ашылмайды. Оларға таза ауаға да шыға алмайды. Ана бала дейтін жүрмейді. Оған не болмаса, ең болмаса бір отырғызып далаға шығаратында не жоқ. Коляска ондай сұраныс берген жоқсыздар ма? Ондай сұраныс бергенмен де оның барлығы мына балаларға қайтадан комиссия құрылу керек. Комиссия құрылу үшін мына балалардың бәрі қайтадан алып жүруі керек. Ал ол балаларды қайтадан алып жүру мүмкін емес. Оның бәріне көлік керек. Комиссиядан өткізудің барлығына жүріп тұру керек. Ал біз жүріп тұратын біздің мүлдем жағдайымыз жоқ. Үйдің іші сиырсты. Жер жердің барлығынан су кетеді. Кішкене жаңғақтарды көп көрдік. Мына жаңғақтардың барлығы өте жұқа сабантастардан салынған ғой. Оның барлығы жұқарып жұқарып суланып кетеді. Сол кезде мынаның барлығына коробканы, мынаның барлығын қоршап тастаймыз. Мынаның барлығын қоршап тастаймыз. Балаларды суға түсіру керек қой. Ол кезде тіпті қиын болып кетеді жағдайымыз. Жұп жұқа терезеден біресе қар кіреді, біресе жаңбыр кіреді, шаң кіреді, жел кіреді. Қатты аяздарда тіпті қиын болады. Пеш жоқ, көріп тұрсыз. Осындай жағдай. Үйімізде сиырсы тартып кеткен. Былтыр мына баланы рентгенге түсіргенде тіпті контактный болды деді, салқын тиген деді. Енді оның барлығы ылғалдан ғой. Сонымен жайлап лечение алдық. Әйтеуір қазір енді жағдай жаман емес, бірақ сонда да көп күтім керек балаларға. Қай топтағы мүгедек? Үшеуде. Үшеуде екінші топтағы мүгедек. Сол кездегі диагноз бойынша үшеуде екінші топ болған. Енді қазір көріп отырсыздар ғой, екінші топ дейтін ол еңбекке жарамды адамдар ғой. Ал бұлар екінші топтағы адамдарға жатпайды. Негізінде жақсылап тұрып комиссиядан өткізсе, бұл балалар негізінде бірінші группаны алатын адамдар ғой. Көріп отырсыздар. Бұл ініңіз тұра алмай ма сонда? Ешқандай тұра алмайды. Дәретке отыра алмайды. Өзі көріп отырса, екі бүктеліп қалды. Осылай отырады.
көтеріп алып, көтеріп салып, сондай жағдай. Үйдің тұрмысы осындай. Сосын енді бұл балалардың өзіне берілетін жаңа пенсиясы дейміз ғой, жәрдемақысы, соның өзі дейтін не бары, 52, 53, 54 айналасында енді не бары. Соның әрбіреуіне ма? Иә, каждыйына. Оның өзі бір 150 мыңдай ақша ғой. Магазиннің өзіне кейде памперсің бар, тамағың бар, бар керек жарағыңды алғанда соның өзіне қарызға кіріп кетіп отырамын, 100 мыңдап төлеп отырамын, амал жоқ. Енді памперсін сатып аламыз оның дейтін. Балаларға керек нәрселердің бәрі сатылады ғой енді, соның бәрін сатып аламын. Маған ешқандай нәрсе тегін берілмейді. Ол балалар ауру ғой, мынаның жағдайы не болып жатыр деп мен ешкім келіп те қарап жатқан жоқ ол балалардың жағдайын. Оны айтсам, айтқан күнде де оған комиссия келіп құрылу керек екен, оны ешкім келіп қарап жатырғанда жоқ. Жаңағыдай ақшасының өзі азғантай ғана ақша, оның өзі тамақтан, комсомолдан, жаңа өздерінің балаларының өздеріне қажетті нәрселер, жаңа памперс сияқты нәрселерден ауыспайды. Мен фамилиям Қарабайдың, атым Қайролла. Біз енді осы жерге көрші болғалы 40 жылдан асып, бәкең марқұм мен балдардың әкесі, аналарымен бар кезінде осы жерде келіп қоныстанғанбыз. Бұл үй салынғалы да өзі 50 жылға жақындап қалды ғой. Енді ол кісі үлкен кісілер ағай апайлар дүниеден өтті, балдар өздері қалды. Осы Эльмирамен арман ғой енді осы екі баланы бағып отырған. Енді ол алланың ісі, адам ауруды сұрап алмайды ғой, алла солай неткесін. Қазіргі жағдайлары қалай? Қазіргі жағдайлары өте қиын. Балдар далаға шығуға ешқандай өздіктерінен шыға алмайды, жүре алмайды. Қарап жүреміз, бірақ енді біздің қолымыздан не келеді? Қарап, жан жағын қарап, балдар аман ба екен деп біліп отырамыз. Жағдайлары қиын енді мына балалардың, ауру баққан дейтіндер өте жап жас жігіт балалар, енді жігіт болып қалды. Сондықтан енді бұл балаларға негізі мына балалардың жағдайына қарап бір үй салып бере ме, әлде мына үйдің ішінен жағдай, барлық жағдайы бар жағдай жасап бере ме, мүмкіндігі болса соны бір қарастыру дұрыс сияқты.